Намус агрофермасының Улы Шоқмақ басуында толы қуетіне урып жию ішлері бара. Механизаторлар 456 гектарда Льговский элита сортлы күзгі бұдайны соқтыру біле мәшғул. Басуларда флегел тракторлары білен 3 комбайн ішлей. Бір түкілерінің гектар берімі 22 центнер тәшкел ете. Күзгі бұдайны соқтыру күршіна кірдік енді. Бүгін күндәлі пака 3 комбайн, 5 флегел, ақтаныш элеваторын азотабыз. Бұйылғысы елға, құрылықлы елға ярап тұрайны, 21-9 ташкелейті. 456 гектарлы басуны соқтырабыз бүгіндікіне. Ел құры келсе де агроферма оңғаннары оңыштан зорланмай, тек шулайда былтыр күзгі бұдайының гектар берімі 46 центнердан ортық болуында белгілеп өтерге керектір. Механизаторлар жылы ошләте минетілген агроферма жетекшілігі қызық сұндыру шаралары турында да қойғыртқан. 2023 жылда 10 июлінде бірінші елгізәке шыбырқы ішлеріне кірішті. Біздің бүгін күнде енді Туғанияқ, Намус, Август, шылайық Елгіз Исламов комбайнары басуларда ішлей. Біздің енді основной күзгі бұдай көттерілер соқтырабыз. Орташа оңыш беруім пака бүгін күнде 22 центнер. Әзірәк яңғырлар бұл сәбәплі бұрқыға шығуған әзірәктір қарылады. Мотор күнлер тұрсайын бүтін комбайнларда басуға шығып, орканы ешқан түсті алырбыз деген үміт бар. Намус агрофермасы быйыл бардығы 3100 гектарда күзгі бұдай оңышын соқтырып алашақ. Жиылған екмек оқтаныш элеваторына зотла. Район бойынша сонларға тоқталсақ, барлығы 49 гектарда бір түкілі құзақлы культуралар, 8000 гектар майданда рапс, 8900 гектар майданда құмбағыш соқтырып аласы бар. Басу қырларда бүгінгі күнде 21 бірәмлік техника ішлей. Лилия Шаймиева, Динар Нурутдинов, Мүслим телевидениесі.